Эңгелизе Ашыбасын құрметлі жамағат, эфирде жаңылықла студияда жәнкөзлені Медина. Озған иықта әм мағаналы жаңылықлан үсіндің қапар айтабыз. Зеленчук районда Кызыл Октябрь еліне жаш төлісіне жаңы комплекс ішленіп берілді. Аны Куанш жилуында республиканы башысы Темілезден Рашид болғанды. Талай жылдан бері Кызыл Октябрь еліне жамағаты бұла бірге жаш адамлары спорт комплексіне ішленуіне ұлы әс бөле еділі. Бұлай ұлы жарық жылы спорт залының ішінде сәбілі талай түрлі заттыладан үренулені бардырлықтылы. Аңа бек қуанадыла әлчіле сәбілі да. Бұ елден атлары бүті дүнияға белгілі спортчыла чыққандылы. Алла милетімізінің атына сыймақтау келтіргенділі. Әліні бұ байрамына Қарашы Черкес республиканы башчысы Темірезден Барспені жашы Рашид, әмді башқа сыйлы қонақла келген әділі. За последние 5-6 лет в республике построено более 50 объектов спортивной инфраструктуры. И я абсолютно уверен, что мы продолжим в этом направлении двигаться дальше. Бұлай ұлы спорт комплексін ішінде сәбилені спортыны көп түрлінісіне үретірге болдықты. Бір жолға спорт комплексін ішінде 50-ден аслам сәби спортлы күрешер чамадар барды. Условияла барла, күрешерге жыланялар босала. Аллах айтса, чемпионға, Россияңда, бірінде Аллах айтса, күрештелі, әрді кәч болса да бізді болды. Біздің елімізден жерілі башын алған спортсмендері біз барлыға қартыладан башыласақ, Текеев Султан, Кавказыны бір талай кері алған, айым Абдуллаев Умар, айым жаш Пакеленядан, Чомаев Мұхтар, бірінде бір үш кері алған, айым Шомаланы, Жохар, барлығы айтса, қарашай жашыларымыз. Жылы жарық залының ішінде сәбилеге не түрлі таплықла құрағандыла. Жаш төлі орымында бошына айланмай, амалыққа да қатышмай. Бұ жарық залының мекамына жүріп, әліні, милетіні атын мақтау бұла айттырыр деп ұшанабыз. Халкечлені Зумрат Қаракетланы Мадина Тоқлан Рашид, Қызыл Октябрь елден жаңылықла. Озған күлледі республиканың башысы Темірезлен Рашидына бұйрығы бұла правительствоның майданынан сәбілеге деп 25 автобус бұла 15 жеңіл болушылық машинаны 50-ге шахарлыға чашытыла. Аланы бірі Ташкөпір еліні Орташ қолына берілгенді. Ташкөпір елден Чөтчаланы Ахматыны репортажы. Қарашы районы әлілері таулы тіклі жерлерді болған сәбілі сәбілеге школға барған қарда, суықта тінші болмайды. Артық дәрек Ташкөпір ел Қобан суының жағасы бұла ұзылыққа созылғанды. Еңі бір жанынан школға келгенше де көп заман кетеді. Аны сәріпте бұлай жылы автобусының ішінде ұстазлар да сәбілі де школға заманында келдір чемадар тапқаларына ұлы қуанады. Бізге ма бұ автобусының бергерлеріне соқталарымызда, ұстазларымызда, администрациямызда жүрек разылығымызды білдіребіз. Автобус бізге керек еді. Нек десек, елімізді ұзынлығы 6 километрге жуықты. Елімізден қалма бізге школға ғораттан да, шахардан, Карачаевскийден келеді әсәбілі. Құшыны суықлығы амалтын, еліні ұзынлығы амалтын. Бізге автобусының бергерлеріне біз бір тарасыбыз. Мұнды оқуға ма, бұ школыны бошаға ма, первый выпускница ма бұ школда. Бек қуандық бұл әгәзел бергеніне, бегін жілмес, ән сәбілен жілік түрлі қақрас ма бұсау суық заманда. Қайдам жүрімейін, то құрзыққа міне, то ұчқылаңа міне, то қаласава тете, қаркімнеріктіре де болыр еген, дұға біртті бек қуанған біз. Бек сау босылла бізге мұны берген адамлада. Қарасай район администрациясының заместителі Әбжелен Руслан бүтеу да районның ішінде оғарым араға. Құмарыға, Костакетаға ұрама бұла, Ташкөпір әліге бей керекті оған жерліге. Сәбілеге деп автобусла берілгенің үшінден айтады. Белгесі ча бізді құралымызды тамадасы Владимир Владимирович Путин ол құраға программаға көре школлаға бей ұлды әсп өлінеді бүгірлікте. Оз атланы біресі школлада бізінеліде жарсу, бұсабиле суықта, жаңғырда, қарда жүншіған әтелі. Ол сәбептен жаңы жылыны алы бұла ол программаны толтура бізіні республикамызды тамадасы Темірезлен Рашид башқа районлаға ача, бізіні районға да 4 автобус бергенді. 4 автобус бергенді, ма аланы бірі ол автобусланы біз қарап, бек амалсыз, бек керекті бұғаллаға берген біз, аланы үшісі автобуслар 13 жыл ішіліп,
алананнан сура тутарга болмайды закон була. Мол 4-3-сүн алага берген биз, ол школлага бирин ма булайга келип турабыз. Каменномостка, бу да бик узун элди, 8-9 километр болады. Кесиңиз аңлайсыз, Каменномостну башынан бери келген сабиге бек кыйын тиеди да. Ма автобусну бергенди, миллет кесиңиз көрдүгүз бек кубанады, бик бир сүрө өтөдү. Бизни республикабыздын тамадасына да, кыралыбыздын тамадасына да, жылы автобусла, иги автобусла ичинде керектүү заттар барды, кайдам бүгүнлүккө көрө. Ташкепир орто школу сокталары туризм кружокко баргалары себепли республиканын эрүүлүдө талай кере алчылыкны алып турганды. Аңга башчылык эткен каралын Алида жүрөк ыраазылыгын билдиреди. Бизге автобус бердабек керекти нечү десеңиз, биз хаман республикага түрлү түрлү соревнованияларга жүрүп турабыз. Энди тынчырак болдук да. Аңга кубандык, бек сау болугуз, ыраазыбыз. Тамадаларыбызга барысына да бизге ал аймадар таап ал автобустун бергелерине. Бүгүнкү кыралыбызда барган программаларды жашоодо тола барганларынын бири де ма бүгүн школдорго транспорт берилгени да. Сочтон Ахмат Бердилен Расул жаңылыкка. Зеленчук станцияда жаңы ишленген саби сат кайрыланырга берилди. Аны Кубанч жыйылында республиканын башчысы Темрезилан Рашид да барып, аталабла аналаны сабилени алгышлады. Зеленчукте саби сатла жетишмей, атала анала кыйналыйлы. Энди ол жарсуула кеткенге санарга болдукту. Бүкүлөдө крал программага көрө станцияда 300 сабиге орун болгон эң улуу саби сат ишленип кайрыланырга берилди. Аны ачылууна республиканын башчысы Темрезилан Рашид келип, аналабла аталаны жылы алгышлады. Таурукка ушаган бу улуу жарык мекемни атына да алтын ачкыч деп атагандыла. Аны ичинде сабили замандарын зауктуу ашырлыктыла. Алага караган 72 адамга да иш орулу ачылгандыла. Сабилеге жукларга, ойнорго, окурга керектүү заттар барысы да салынгандыла. Харне таптыкта куралганды. Аныблада калмайын, арыу жасалган орамлада солуруктула, учууклада чарыктула, салуукларын илеттирче саби шахарчыклада ишленгендиле. Көп оюнчаклары да барды. Озган күлөдө бүтөө куралыбызда кебек биздин республикада басманы байрам күнүн белгиледиле. Андан толурак бул сюжетибизде. Россиянын биринчи патшасы Петр I буйругу менен 1703 жылда орус тилинде биринчи кере «Ведомости» деген газет басмадан чыкканды. Андан бери газеттердин байрам күндөрү 13 январда белгиленеди. Республикан аралыкта басманы үйүндө Кубанч жыйылы болуп, республикада чыккан бүтөө газеттердин коллективдерин алгышларга, правительстводон, министерстволордон, жооптуу улуттарда иштегендердин көп адам келген эди. Басма була Милдет политика министри Хапиштов Мурат жыйылууну ачып газеттердин журналисттерине мактау грамоталары сауга берди. Аны менен бирге башка кулуктардын келечилери да алгышталды. Карача шаһардан картланы жамагат организациясынын тамадасы Ардухалан Эңгер журналисттерге халкыбыздын көчкүнчүлүктөн кайтканына 60 жыл толган кубанычын газетеде басмалап, көп кабарлар жазганлары себепли медалдар менен талай адамды сауголады. Карачай газет, Черкез газет, Ногай газет барысы сау болсунлар, кестерин, милдеттерин, силерин чыгарып, башка жерлерден да чыгаралы. Аллахтын ыраазылыгын тапса, особенно мага бул жаш төрү Альберт айткандай, Алланы кубандырды, Альберт майда сөзү грамотала берди, цветокко бердилер. Башка организациялар келди, кубандылар, Аллахтан кубансынлар. Карачай газетинин баш редактору Өзөлөн Альберт да кесилик өлүнө келгенин айтты. Бүгүнкү биздин республикада 5 газет чыгат да, мен газеттердин үстүнө чыгайын. Айтайын, барыбыз да шоклукта, бири-бирибизди аңлап, бири-бири сыйыбызды көрүп, алай жашарга күрөшкөн этебиз. Алай да бүгүнкү бизге улуу маана берип, биздин республикабыздын башчысы Темрезилен Борис Пинжаши Рашид ха заманда көтөргөлөй турат жүрөгүбүздү, парламентибиз, правительствобуз, аны менен бирге биздин министерствобуз барыста бизге не кадар иштесеңиз, не кадар адамдардын көңүлдөрүнө жетерче болсоңуз деп күрөшөлү да, биз да карообуздан келгенче аны эткен этебиз. Мындан ары да ар заманда ачыгын жазарча, иги жазарча, адамдардын көңүлдөрүн көтөрүчө, миллетибиздин жүрөгүн өргө көтөрүчө Алла изатланы басмаларга, бизге да Аллах кару берсин. А бизни окуган адамдарга, бизни таныган адамдарга
айтырым, хар бири этке муратына жетсин, өмүрде бала чуун көрмөсүн да, эмбек сүйгөн адамдарына кубанып, терең карттыкка жашар чоңмасын Аллах берсин. Газетни жаздырсылла, карасылла, мене кесим айткан кыйынды, газетибизди мактап айткан. Алай болса да, газетте бир номери жокту газетни, бу зата сейир зат тулду деп айтырча бир номери жокту. Анам алтынга планыбызды да толтурганбыз, берүүдөн керекти заттарын милletine айтканына тыңлаган дейтебиз. Бабылла жарсуун бар дегенди басмалаган дейтебиз. Бизге не кадар көп письмола жазсала, не кадар көп хапарларын билдирселе, барысын биз аланы басмалаган этерекпиз. Ауыл заттаны өсүп келген төлү окусала, мабиягында айтканыбызча тилини билир көрөнүктө серисинген этерекле кар затка. Алайтта Аллах айтса, окур зат да барды газетте. И жаш төлүндө үрөтүр затыбыз да бар да. Аллах эткен муратларыбызга жеттирсин барыбызды. Басманын күнү беле биз газетеде, басмада иштегендерди баарысында алкышлайбыз. Иштеринде жетишимине тежейбиз. Чөтчөн рахмат. Оташланасынан жаңылыкка. Багалы караучулар, бизди берүүлөрүбүз муну була бошалып калмайдылар. Өткөн ыкта техниканын үсү була кемликле болуп, жаңы жылдын кубанчына аталган берүүбүздү көргүзө алмай калган эдик. Бүгүн аңга карарга чакырабыз. Муну була жаңылыкларыбызды бошайбыз. Эфирде биз айтырча, көгүстүрчө кубанч хабарларыбыз көп болсулла. Сау калыгыз, эсен көрүшөйүк.